Артур. Сменил храхтасай. Дәл осылай 20 секунд адамдармен құшақтасу күні бойына жететін бақыт гормонын сыйлайды екен. Оны ағылшын психосоматиктары дәлелдепті. Мінекей мен бүгін балалардың сүйікті кейіпкерінің киімін киіп алып, қала көшелеріне шықтым. Адамдарға бірге жағымды көңіл күй сыйлайық. Ана отырған адамға барайық. Жақындарыңызды жиі құшақтайсыз ба? Иә. Қаншалықты жиі құшақтайсыз? Күнде-күнде құшақтаймын. Әне балаларым келеді, мен қыздарымды күнде-күнде құшақтаймын. Енді немерелермен жүремін осы парктерде. Кеше президенттің паркінде, алдыңғы күні селфиде, сол сияқты. Әртүрлі осындай шараларды жасап жатыр. Өте тамаша. Балалардың көңіл күйі көтеріледі. Мен сені жақсы көрем дейді, әже сені жақсы көрем, я буду защищать тебя от всех дейді. Керемет бір жылулық сезіндім, балалық шағым есіме түсті. Бұдан былай жақындарымды жиі құшақтап тұруға тырысам. Психологтардың айтуынша, қоғамда әлеуметтік шектеулер мен қашықтықты сақтау секілді ережелер көбейген сайын, адамдардың құшақтасуға деген құштарлығы артатын көрінеді. Негізі құшақтасу кезінде адамның миында окситоцин, серотонин, дофамин деген табиғи антидепрессанттар бөлінеді. Соның барысында, соның арқасында біздің денеміздегі бұлшық еттердің ішінде тығылып қалған қысымдар тарайды. Бұлшық еттер босаңсиды. Кез келген адам негізі күндіз күні кортизолмен өмір сүреді, яғни стресстерден. Кешке жақын үйге келгенде міндетті түрде құшақтасып алса, баласымен немесе жақын жолдасымен жаңағы гормондардың денемізге бөлініп, жеңілдеп, жақсы ұйқыға бататынымыз анық. Құшақтасу арқылы ағзадағы гемоглобинді көтеріп, дұрыс ұйқыны қалыптастыруға болады екен. Өйткені, күні бойы стрессте жүретін біздің ағзамыз әлдекіммен құшақтасқан кезде өзін бақытты сезіне бастайды екен. Құшақтаған кезде бақытты болам. Өз махаббатымды, сүйіспеншілігімді балаларыма сөйтіп жеткізем. Үйінде дәл осындай ойыншығым бар. Маған оны құшақтан қаттынайды. Қазір бақытты күй кетіп тұрды. Құшақтасқан кезде қандай сезімде болды? Күшті. Ана там құшақтасқанда. Жалпы табиғи үрдіс бойынша адам жатырдың ішіндегі қауіпсіздік сезімін сезіну керек. Құшақтасу сол бір сезімді береді. Миыда қалыптасқан ол программа. Анау жатырдың ішінде қысып тұрады ғой. И жылу. Сол жылулықты ми автомат түрде сезіне қалады. Бала шағын құшақтаймыз ғой, шатырлар еркеледі. Құшақтасып жылы сөз көбірек айтсаң, адамдар бір-біріне жақын болады, мейірімді болады. Немеремді әсіресе құшақтаймын. Қандай сезімде болады немереміз? Жақын-жақын болады, бір-бірімізді жақсы сүйеміз, құшақтаймыз, ол жақсы ғой бәрі. Жақсы көреміз, ол да жақсы көреді мен. Құрметті көрермен, біз осымен экспериментімізді аяқтадық. 20-дан астам адамға құшақтасу терапиясын жасадық. Санаулы адам ғана бетімізді қайтарды. Сонымен түйін біздің күні бойы жұмыс істейтін ағзамызға бақыт гормондары ауадай қажет. Сондықтан жақындарыңызды неғұрлым көбірек құшақтап, оларға жылы, жағымды көңіл күй сыйлаңыз.